12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қымбатты көрермен, облыстың бастарнасында ұлттық құндылықтарды ұлықтайтын Ұлы дала мұрасы хабары эфир тізгінде мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы менің пірім Сүйінбай халықаралық айтысының арнайы жүлдегері айтыскер ақын Нұрсерік Тәуекелов. Қош келдіңіз, Нұрсерік. Арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Қош көрдік, бәрі өте керемет, бәрі өте тамаша, шақырғандарыңызға рахмет. Сізге де рахмет. Енді бүгінгі хабарымыздың тақырыбы осы айтыс төңірегінде болмақ. Алғашқы сауалым, заманда айтыскерлер халыққа көтеріңкі көңіл күй сыйлаушы өнерпаздар емес, әлеуметтік мәселелерді қоғамның түйткілін шумақтар арқылы жеткізетін жандар болған деседі. Ал қазір атасына ас бергендер жанында бой көрсетіп, ұзатылған қызға сыңсып, тойдың адамына айналған айтыскерлерді ақтап алуға келе ме жалпы? Бұл ақша табудың амалы ма, әлде ұлттық өнерді адам көп жиналатын орында дәріптеудің бір тәсілі деп білеміз бе? Қалай ойлайсыз? Менің ойымша айтыскер ақындар болмасын, басқа да өнер иелері, ол қай заманда да қандай нәрсе керек қоғамға, адамға. Сол нәрсемен шұғылданып жүрді және олардың назары сол жаққа бұрылып отырды деп есептеймін. Мысалы, сол заманда халыққа әлеуметтік мәселелерді қозғау өте керекті болды. Өйткені ақындар, ақын баласы сол заманда хандарға өзінің әсерін тигізе алатын адамдар болды. Ал қазіргі заманда ақындар кімдер? Ақындар қазір өнерпаздар. Қазір өнерпаз деген тойларға, мерекелік шараларға, сондай айтыстарға жаңадай айтып жатсы ғой, атасына ас бергендер деп. Қазіргі заманда не әкімшілік тарапынан, не сондай бай бағландардың қолынан ғана келетін іс болып тұр, бұл айтыс жасау. Сол үшін арнасы бұрылды деп есептеймін. Ал өзіңіз айтыс өнеріне қалай келдіңіз? Сол туралы айта кетсеңіз. Мен өзім әкем күйші, анам ақын. Күйші мен ақын қосылып айтыскер болдым деп айтам жалпы көбіне. Өзімнің келуім кішкентайымнан үйдегілер телевизордан, теледидардан айтыс қарап, солай көріп жүрген кездерінде солар амал жоқ қарайсың ғой айтыстарды. Сол кезде тыңдап, сүйсініп, сөз өнеріне қызыға бастадым. Өз басым кітапты өте сүйіп оқитын едім бала кезімде. Өзімнің үйімде кітаптарым көп, кейіннен ақын бола бастадым. Ақын болғаннан кейін поэзия ақыны болдым басында. Одан кейін жарыстарға шығып жүріп, кейіннен домбыра үйрендім. Ең алғашқы өзімнің ұнатқан ақыным Оразалы Досбосынов марқұм. Ол кісінің айтыстары өте маған әсерін тигізді осы айтыскер ақын болуыма. Солай 13 жасымда бастадым айтыс жолын. Алғашқы жазған жыр шумақтары есіңізде ме? Ең алғаш мектеп кезінде 5-ші сыныпта ғой деймін, қателеспесем. Мұғалімім Сәндігүл апайым Мұхтар Арын мектебінде маған сабақ берген кісі тапсырма берген болатын. Сол кісілер күз деген тақырыпта өлең шығару керек болды. Соған мен 4 жыл шығара салғам. Ол есімде жоқ менің бірақ. Бірақ сол есімде сол кезде күз деген өлең шығарған. Солай басталды ол. Жалпы ақындар шабыттанған кезде ғана өлең шығара ма, әлде жазу керек болған соң жаза ма, қалай ойлайсыз? Кейде болады, жаңа айттым ғой, қазіргі айтыстың да ақындардың да назары басқа жаққа бұрылып жатыр деп. Керек ететін екен деген сияқты нәрсе ғой. Сондай керек кездер болады, бұлай шығару керек. Ал жайша кезде ақын баласы табиғаттан, қоршаған ортадан, адамдардың әсерімен, өзінің ішкі сезімдерінің түйісуімен шабыттана береді. Шабыттанған кезде өлең өзі өздігінен келіп отырады. Мен өзім шабыттан өлең ойыма келген кезде оны түртіп алып отырамын.
Бірден ол саған 5-6 шумақ бірден келе қоймайды ол. Бірі ішіндегі бір түйіндері еске түседі, ойға оралады. Соны теріп алып, кейіннен өлең қып шығарып отырам. Ал шабыт қайдан келеді? Не нәрседен шабыт аласыз? Өзімді таңғалдыратын нәрселерден шабыттанам. Мәселен? Көп қой. Мысалы, сіз не үшін таңғаласыз, не нәрселерге? Жақсы бір нәрселер болады ғой, табиғаттан болсын. Бір жаққа адам боласыз жалпы ұмтылып тұрады жақсы нәрсеге. Шетелге бір жаққа демалуға барасыз, ол жақтың шетелдің ол. Шетелде бармайсың, ол жақта керемет табиғат болған үшін барасың. Немесе Қазақстанның ішінде болсын, жүргенде былай-былай. Әдемі нәрсе көресің, көңілің өзіңе, көңілің көншіп, шабыттанасың ғой. Ол өлеңге ғана шабыттану деген нәрсе емес, өмірге де құлшыныс, мотивация оянады адамды. Ақын баласы жай сол мотивацияны өлең арқылы шығарып қояды. Тамаша. Ал енді айтыс өнеріне қалай қадам бастыңыз, алғашқы айтысқан сәтіңіз есіңізде болар? Енді қай уақытта домбыраны алып сахнаға шықтыңыз? Біз өзі Ақтөбе қаласында түрлі мектептерден мектеп аралық айтыстар болады. Соларға баратынбыз. Айсұлтан Жаңа жол, осында жұмыс жасайтын Жаңа жол деген жігіт бар. Нұрбол бар, Жоғанбаев. Тағы сол сияқты бір 2-3 ақын бар. Сол бір 10 шақты бір құраммен кішкентайымыздан бір-бірімізден айтысып бастадық. Нақты кіммен айтысқан, қайсысымен айтысқан есімде жоқ, бірақ сөйтіп алма кезек айтыса беретінбіз. Өйткені санаулы ақын деген. Өздеріңізді шыңдадыңыздар, иә? Иә, өз-өзімізді шыңдап, бір-бірімізге көмектесіп солай жүрдік. Ал алғашқы қатысқан додаңыз қандай болды? Қандай жалпы аламандарға қатыстыңыз? Ең алғашқысы... Немесе жүлде алған сәт есіңізде ме? Жүлде көп алдық қой. Мен енді 13 жасымда, қазір мысалы 21 жастам, 8 жыл болды. Қаншама айтысқа қатыстық. Бірақ қатты бір есте қаларлықтай осы сәтте есіме түсіп тұрған жоқ. Бірақ сол Жыралыбы Жамбыл айтысына қатысып бастадық қой бәріміз. Жаңа жігіттер болып. Оның қалалық, облыстық кезеңдері болады. Қалалықтан өтсең облысқа барасың. Облыстан неше түрлі сүлейлер келеді аудандардан Ақтөбенің. Аудандармен осы қаладан өткен ақындарды жарыстырып, кейіннен республикаға шығарады оларды деген секілді. Республикадан орын алсаң, ол уже үлкен жүлде, үлкен абырой. Ақтөбенің атын қорғап келсең. Түсінікті. Ал енді қазіргі айтысқа көшсек, қазіргі заманауи айтыс шоу болып бара жатқан жоқ па? Жоқ, ешқандай шоу болып бара жатқан жоқ. Жаңағы бастапқы әңгіме сол бәрібір оралып келе берді ғой. Айтыстың да, ақынның да, жалпы адамзат баласының да арнасы қоғамға қарай бейімделіп бұрылып отырады. Қандай іс маманы болса да. Мысалы, сіздер қазір журналистсіздер, сіздерінде қазір бұрылып жатыр неше түрлі жаққа. Ақындарда да дәл солай. Және де менің осындай бір сауалым бар. Неліктен қазіргі айтыста ру тергеп, жерге бөліну туралы жиі әңгіме қозғалады, жиі айтылады? Қандай тараптан? Айтыскерлер бір-бірімен айтысып отырып, рушылдыққа, трайбализмге жол беріп қоятын сәттер болады. Бұл жерде халықтың сұранысы дейтін нәрсе бар. Мысалы, бір ақын мен бір ақын айтысып отырып, ол айтысып отқан мекен, өлке, сол өлкенің руын өлеңге қосып, сол елдің мерейін үстем етуге тырысады. Себебі ол айтысты сол мекеннің тұлғалары ұйымдастырып беріп отыр деген секілді нәрсе. Ал өз ара руластықтарын ондай мен көп байқамадым. Өйткені дегенмен қозғалғанның өзінде айтыс үстінде ол сахнадан бір адым аттап шыққаннан кейін өзі сап тұйылатын сондай өнер ғой өзі. Сахнада ғана қырылысқанымен өмірде өте тату ақындар. Түсінікті. Енді 8 жылдан бері айтыс өнерінде өнер көрсетіп келе жатырмын деп айттыңыз ғой, алған жүлделерім де аз емес деп, қайсысын есіме алсам екен деп отырсыз. Енді айтыста жеңімпаз болып, бірақ жүлде бермей қалған сәттер болды ма? Әділетсіздікке тап болдыңыз ба айтыста? Әділетсіздікке тап болған жоқпын. Мен қатысқан барлық айтыс әділетті болды.
Енді әлеуметтік желілерде жазба айтыс және шоу айтысқа деген қызығушылықтың көбейіп жатқанын байқаймыз. Жазба айтыс дейсі бе? Көзқарасыңыз. Жазба айтысқа көзқарасым өте жақсы, өйткені мен жаңа айттым ғой, бірінші мен поэзия ақыны болдым деп. Сол уақыттарда мен айтысқа шығатындай мен домбыра тарту білген жоқпын. Айтыс мақамын білген жоқпын. Бірақ айтысқым келді өте. Бірақ менде өлең болды. Тек қана өлең болды. Сол уақыттарда мына ВКонтакте желісінде адамдар ұйымдастыратын жазба айтыстарды. Парақшалардың админдері өздерінің атынан 5 мың теңге болсын, 10 мың теңге болсын шығарып, жаңа бас жүлдеге қойып, соны ананы 20-30 ақын қатысады жазбақын. Пост қылып салады, жұптап қояды. Бір екі ақынды жұптайды, комментарийді айтысады ғой аналар, бір-біріне жауаптасып. Кейіннен жеңімпазды халық болып, жаңа тіркелушілердің арасынан дауыс беру арқылы болсын, анықтап болмаса, әділ қазы қою арқылы анықтап, кейіннен сол жаңа жүлдесін табыстайды. Сол бір 5-10 мың теңгенің өзі біз үшін сол кезде біршама қолдау, біршама күштеді кәдімгідей. Шабыт сыйлайды. Шабыт сыйлайды еді. Я олай болса, бағдарламамыздың келесі кезегі бұл біз келген қонақтарымыздан қонақ кәде сұраймыз. Домбырамен келген екенсіз, өзіңізден бір тарты болса. Кезі келген бе? Әрине, көңіліңізге қарай. Термесін орындап берейін. Тамаша. Рұқсат болса қазір. Ағаларда елдіңі яман бол, келді медебай жыршыда. Жеңгейлерімді баредай, ой-ой, бодадай көздер ау жайнаған. Ал інелерімді бареді, сүгірді ағамау келді деп. Ат шаптырды байқайлап, ой, хабарда салған ау еліне. Мәжілісте байтады ау еліне. Күңіліді құрғыр алмастан амны, ой, біз жүрі беріп біз жігіттер. Адайдың да берген ау жеріне, айды, айды, айды. Қайната келдің ау дегенде, реңінді қалайда көрімді бұл, алыстан тұрыптай бұл жаған. Қыздарымдай бар еді, шай ғыпта бір бей атаның, бади қасын алам деп, саусақтарда майысқан, қыпшада білдер ау қайысқан. Алтыда қаната яғорда, айырлып тақалып өй барасын. Біз сияқты күнінде, шабысы да жүйрік өй арыстан. Айдайым, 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 айдайым. Тамаша. Керемет.
айтыс синкреттік өнер деп айтамыз ғой. Жалпы қазіргі айтысқа не жетпейді? Қалай ойлайсыз? Жалпы аталмыш өнердің бұрынғы түрлері қазіргі таңда неге көрінбейді? Айтысқа қазір не жетіспейді десеңіз қазір. Көрермен жетіспейді. Қазіргі айтыстың азаюының да себебі сол. Егер біреу айтысқа бір сын тағып жатса да, оның барлығының себебі сол деп айталам. Өйткені қазіргі заманның ақындары, олар өте дамыған ақындар. Синкреттік өнер деп жатсыз, дұрыс. Барлық жағынан қазіргі ақындар дамыған, кез келген ақындарды қарап көріңіз. Осы республика деңгейінде жүрген, барлығы айтысын деңгейін бектетіп қойды. Жүрсін Ерман ағамыз бастаған ақындар да бар. Оның қатарында осы ақтөбелік ақындар да бар. Марат Ахметов, Қайнар Алагөзов сынды мықты-мықты ақындарымыз бар жергілікті. Олардың да осы айтыс өнеріне қосқан үлестері зор. Біздерден солардың шәкірттеріміз, Ершат Қайболдин бар. Қазіргі уақытта танымал болып жүрген. Ал енді қайым айтыс, басқа да айтыстың түрлері көп қой. Ол айтыстың түрлері сізге былай айтайын. Қазіргі уақытта қажет емес айтыстар. Өйткені бұрынғы айтыстар бір екі ақын айтысатын болса, олардың айтысу ұзақтығы 2-3 сағат тіпті кешке дейін таңнан айтыса беретін бұрынғы заманның ақындары. Таңды таңғырып айтысқан. Ал қазіргі уақытта ақындар өте көп. Өте көп болған үшін уақыт аз беріледі. Қазір тіпті жастардың айтыстарында 15 минуттан 20 минутқа дейін ғана уақыт береді. Бір жұпқа. Екі ақынның айтысына сонша ғана уақыт береді. Ал үлкен ақындардың айтыстарында, мына Жүрсіннің жүйріктерінің арасында айтыстарда 30-40 минут ғана айтысады. Мына 2000 жылдардың басында болды жекпе-жек айтыс деген сынды айтыстар. Ол айтыстарда 1 сағат, 2 сағатта айтыстарды телевизиялық жоба болды үлкен. Қазір ондай жоқ, ондай аз. Қазіргі телевизиялық жобалардың өзінде ұзақ айтыспайды. Сол үшін менің ойым солай, сол үшін керек емес басқа айтыстар. Қазір халыққа қызығы сол кәдімгі нағыз айтыс. Жекпе-жек екі ақынның бір-бірімен жұптасып айтысқаны. Ақын да көп, солай. Түсінікті. Айтыста тілге тұсау бар ма? Жалпы бұл көпті толғандыратын сұрақ сияқты. Өйткені кез келген айтыс додасында арнайы тақырып бекітіледі, сол тақырыпқа орай айтыскерлер айтысады. Дәл осындай жас айтыскерлерге қозғауға болатын немесе болмайтын тақырып болатыны қаншалықты рас? Қаншалықты ойласаңыз, соншалықты рас. Жалпы шындық айтылады ма айтыста? Шындық айтылады ғой. Өтірік айтылмайды айтысты. Яғни бәрі шындық деген сөз. Айтылмайтын, айтылатын дүниелерді бұрынғы, мен де өзім бұрын ойлайтын едім, ондай нәрсе көп айтыста деп. Ауыл олай емес екен. Оның себебі былай. Ақындардың жас мөлшеріне, жасына орай, әр жасқа сай адамның өзінің сөзі болады, әрбір тұлғаның өзіне сай айтатын сөзі болады. Мысалы, Ринат Зайтов айтысқа шығып, саяси шындықтарды айтатын болса, басқа бір ақын шығып, басқаша шындықтарды айтады. Әркім өзінің стиліне қарай айта ма сонда? Стиліне қарай емес, қалай айтса болады. Халық оны қалай көрді. Және ол сондай саяси шындықты айта білу үшін оған дейін қалай жүрді. Ринат мендей жасына келіп, сондай саяси шындық айталған жоқ қой бірден. Ол сол дәрежеге дейін көтерілді деген секілді әңгіме ғой. Мысалы, сөйтіп Ринат Зайтов ағамыз саяси әзілін айтып, шындығын айтып, одан кейін мен шығып сахнаға. Менде дәл сондай әңгіме айтып отсам, болмай қалады. Ал сіздің негізгі бағытыңыз дейікші, қандай тақырыпты жиі қозғайсыз дәл осы өнерде? Мен дәл осы өнерде көбіне әзілді қозғаймын. Қалқыпқа қалжыңдар, қарсыластың жанды жерін, сол қатты мұқты ақындар қысап бетіне баспай, мен мақтамен бауыздаған жақсы көрім. Мәселен, бір мысал келтіріп айтасыз ба? Мысал, кімнің дәл солай шамына тиіп, мақтамен бауыздадыңыз айтыс өнерінде?
бір өзінің ғайсыз сеніп қалған жағдайлар болған жоқ па? Ондай қалжыңдар е, адамның көңіліне де тиіп кетуі мүмкін. Әзілді көтеретін бар, көтермейтін бар е? Бір айтыста мынадай болған, бір қызбен шыққан. Бұрын, осы 2-3 жылдық алдын. Сол қыз домбыра тарту білмейді. Домбыра тарту білмейді, бірақ айтысып отыр. Қолында домбырасы бар. Домбыраны осылай ұстайды ғой. Сол жаққа қарай. Оң жағына қарай ұстап алған. Тартып тұтқан жоқ. Сол халық күлкісі келіп отыр енді соны көріп. Сөйтіп өзінің шумақтарын айтты маған қарсы. Сосын мен оған жауап қылып айтқан. Жүргізетін қызсың ба дегенімен танылған әлде жансың ба өнерімен. Әлденелер, бірденелер айтып та жатсың қазір. Өзіңді қолдайды ма көрермен. Жақсы айтып шығарамын деп ойлап ем. Бәленшедей домбыраның шебермен. Бәленшедейін қызың аты ғой жаңа. Атын айтпай ақ қойын деген ма. Сол бәленшедей домбыраның шебермен жақсы айтып шығарамын ба деп ойладым деп сөйтіп айтқам сол кезде халық күлкіге қарық болған. Ал қарсыласыңыз ренжіді ме сол үшін? Жалпы айтыста қарсыласым өзіме домбыра тарта білмесе ол айып па сонда? Егер ол жақсы көсіліп дәл сол айтыс өнерін жақсы меңгеріп тұрса, бірақ қолынан домбыра тарту келмесе, оны біз айтыс деп санаймыз ба? Керек негізі домбыра тарту. Ол да бір шеберліктің түрі. Шеберлік қой, жаңа синкреттік өнер деген нәрсе ғой ол да. Әйтпесе көп қой. Мен бұрын айтатын домбыра тарту білмейтін ақын ондай болса ол жазба ақын болып жүре берсін деді. Сол дұрыс болады деп. Бір жағынан бірақ бұрын соңды домбырасыз айтысқа сахнаға шығып тіпті халықаралық дәрежеде танымал болған ақындар бар. Өнер университеттерінде айтыскерлерді дайындайтын мамандықтардың бары белгілі. Жалпы ақындарды қолдан дайындап шығару қаншалықты дұрыс? Жалпы мен өзімнің субъективті пікірім, айтыскерлік бұл ақындық атадан балаға қанмен берілетін бір қасиет секілді. Егер адам өзі іштен жыр ағылып тұрмаса, оған уақыт өте келе немесе есейген шақта бейімделуге бола ма? Өте дұрыс айттыңыз негізі. Бұл тарапқа негізі жауап беруге мен қазір қалай айтсам болады. Жасым жетпейді деймін бе? Тәжірибе ашқан мүмкін. Менің де өзім пікірім бойынша негізі е, сіз кіне қосылам. Олай талантты дайындай алмайтын шығар. Ол өйткені Құдайдан берілген дарынға. Жаңағы айтыскер шығару өте қиын дүние. Бірақ бір жағынан біздің өзіміздің ұстаздарымыз болды. Мысалы менің ең алғашқы ұстазым Оралбай Кәметиұлы. Мен домбыра тарту білем, өзім жазба ақынмын, поэзия ақынымын. Менен сол кезде ол кісі айтыстырып, айтыскер шығарды. Мен суырып салмалық өнерім сол кезде өте төмен еді. Жоқ демеймін, бірақ кішкене ғана еді. Соны дамытып берді мысалы ұстазым. Сондай 1%-дық өнері бар адамдарды бәлкім толықтырып беретін орта шығару. Түсінікті. Айтыс халық арасында өзінің лайықты бағасын алып жатыр ма? Біздің қоғам жалпы халық айтыстан не күтеді деген сұрақ қой. Айтыскерлер халық күткен нәрсені бере алып жатыр ма? Халық қазір не күтеді айтыстан? Не үшін қайбір жылдары айтыста шоу айтыс дейтін нәрсе шықты? Не үшін жұлдыздарды айтыстырды, әншілерді, өнерпаздарды айтыстырды? Ол яғни халықтың сұранысы, халықтың сұраныс деңгейі төмендеп кеткенін айтады. Ал айтыстың негізгі табиғаты ол сөз өнері. Сөз байлығы, сөздің шеберлігі, ойдың орамдылығы, қарсыласпен жай ғана айтысу емес. Айтыс барысындағы сол айтылған өлеңдердің тереңділігінде деп есептеймін мен өзім. Сол нәрсені қазір халық керек етпейді. Қазір халық сол бір ақынмен бір ақын анау ойран топырын шығарып бір-бірімен қырылысып айтысатын болса, соны жақсы көреді. Немесе бір жұлдыздар шығып айтысатын болса,
немесе сахна үстінде бір шоу болса, сондайға қазір халық аңсары көп. Ол жасыратын нәрсе емес, ол үлкен шындық. Жалпы шоу айтыс, жұлдызды айтыс дегендер қазіргі таңда көріп жүрміз ғой. Бұл көрерменді айтысқа тартудың бір тәсілі деп білеміз бе? Әлде айтыстың бағытын өзгертетін бір тәсіл ме? Еш нәрсе айтыстың бағытын өзгерте алған жоқ. Бұл күнге дейін сондай неше түрлі сынақтар болды. Жүрсін Ерман ағамыздың рұқсатымен, немесе сол кісінің бастамасымен көптеген түрлі айтыстар өтті. Бұл әрине халықты тарту мақсатында. Басқа ешқандай нәрсеге әсері жоқ. Олай болса, өзіңізден тағы бір мәрте қонақ кәде сұрасақ. Жақсы. Қанша рет сұрайсыздар әлі? Соңғысы болсын, жұп болсын деп екінші мәрте сұрап отырмыз. Бір ән орындап берейін онда. Шәмшінің ән орындап берейін, бақыт құшағында. Айтыскер ақын деп таныстырдық қой. Білімше, өзіңіздің шығармашылығыңызда жеке авторлық әндеріңіздің де бар екені белгілі. Сол туралы айта кетсеңіз. 2019 жылы 11 сыныпты бітіріп Мұхтар Арын мектебінен түлеп ұшып, осы Құдай берген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің филфагында оқыдым. Бір жыл. Сол бір жылда жатақханада жатып, студенттік өмірдің балдамын татып, сол уақыттар менің өте бір үлкен шабыттанған уақыттарым деп есептеймін. Менің сазгерлік өнерім жоқ еді. Сол уақыттарда менің сазгерлік өнерім туындады. Сол кезде бір 2-3 ән шығарғам. Бір әнім бар сол кездегі махаббат жайлы шығарған әнім. Сол ән әлі күнге шейін айтылады филфакта. Жігіттердің арасында гитарамен. Одан бөлек тағы әндерге сөз жазғандарым бар. Танымал болып кетіп жатқан хит әндердің авторы емеспін, бірақ ешқандай бірден айтайын. Ол әндерді біреуге сату үшін ондай мақсатта емес. Өздігінен амалсыздан менің еркімнен тыс туындаған әндер бар. 5-6 әнім бар. Өзіңіз жеке орындауыңызда жоқ, е? Әлде өзіңіз орындайсыз ба өз әндеріңізді? Өзім орындайым. Оларды бір ресми порталдарға ешқандай жарияламағам. Жай шығарылған әндер ғой.
алтын уақытыңызды бөліп, әдемі сұхбат беріп, әсем ән орындағаныңызға алғыс білдіреміз. Шығармашылығыңыз шарықтай берсін, сізге шалқар шабыт тілеймін. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған менің Пірім Сүйінбай халықаралық байқауының арнайы жүлдегері, айтыскер ақын Нұрсерік Тәуекелов болған болатын. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар. Облыстың бастарнасы қосылып болсын.